Жаңа өмірліктер Конституция күнімен бірге жаңа қоныстарын тойлады. Әлеуметтің осал тобындағы 24 отбасыға пәтер кілттерін Батыс Қазақстан облысының әкімі Нариман Төреғалиев табыстап құттықтады. Құрылысы енді аяқталған жаңа үй нұрлы жер бағдарламасы бойынша кезекте тұрған теректі ауданы азаматтарына берілді. Жаңа өмір ауылындағы 3 қабатты 24 пәтерлі бұл үй бүгін қоныс тойы тойланды. Әлеуметтік әлсіз топтарға арналған 1 және 2 бөлмелі кілттерді бүгін Конституция күні табысталды. Тұрғындарға барлық жағдай жасалған бұл үйде бұдан басқа мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған пандус та құрастырылған. Конституция күніне орай Теректі ауданы Жаңа өмір ауылының тұрғындарына жаңа пәтердің кілттерін табыстау рәсімі өтті. Теректі ауданы бойынша нұрлы жер бағдарламасында кезекте тұрған әлеуметтік осал топ қатарындағы 24 отбасы бір және екі бөлмелі жалдамалы пәтер кілттерін облыс әкімі Нариман Төреғалиевтің қолынан алды. Жалпы ауылдарды дамытуға аса көңіл бөліп отыр. Соған байланысты барша мынау мемлекеттік органдармен және әкімдерге, үкіметке нақты тапсырмалар қойып отыр. Бұл ауылдардағы мынау халыққа толық жағдай жасау. Біріншіден қазір міне тұрғын үй құрылысымен қатар біз ауылдық жерлердің барлығына газ, су, жол құрылыстарын жүргізіп жатырмыз. Оны сіздер жақсы білесіздер. Мердігер 2021 жылдың маусым айынан бері жұмыс тоқтамай, үй уақытылы тапсырылды дейді. Дегенмен бағалардың күрт өсуі жұмысты қиындатқанын жеткізді компания өкілдері. 2021 жылы басталған құрылысты барлық туындаған қиындықтарға қарамастан белгіленген уақытында аяқтадық. Жұмыс тоқтаған жоқ. Өйткені барлығымыз күн үшін еңбек етіп жатқанымызды түсінеміз. Бір және екі бөлмелі пәтерлер барлық қажеттіліктерді қанағаттандырады. Бұл жерде жертөледе өте ыңғайлы жасалған. Онда спорт залы мен тұратын мүмкіндік бар. Жамал Есполова 6 баланың анасы. Осыған дейін 15 жыл бойы жалдамалы пәтерлерде көшіп қонған отбасы екі бөлмелі пәтер иеленді. Қуанышында шек болмаған отбасыға Нариман Төреғалиев те құттықтауын жеткізді. Мөлдір Садырғалиева, Нұрлан Қонашев, Нұрлан Шамғонов, ТДК 42 телеарнасы.